Армысыздар арқа жұрты, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қала тұрғыны Любовь Курамшина құрылыста істеген 6 айлық жалақысын ала алмай жүр. Ну где они задержались и в каких карманах, я не знаю. Я постучала. Аса жүргізушілерді қолдау қоғамы қарағандылықтарды құқық қорғау органдарының заңға қайшы істерін бейнетаспаға түсіріп алуға шақырады. Бүгін айтулы қозы көрпеш пен Баян Сұлу ғашықтар күні. Қала тұрғыны Любовь Курамшина құрылыста істеген 6 айлық жалақысын ала алмай жүр. Өткен жылдың 90-сында басы дауға іліккен мердігер компания белгісіз себептермен жалғызбасты анаға бақыр тиын да төлемеген көрінеді. Ал 9 жасар қызы болса, киім мен мектепке арналған құрал жабдықтардың жоғынан сабақтан қалуға мәжбүр болып отыр. Толығырақ Гүлназия Мейірханқызы тарқатады. Вещи там, что, как, люди же добрые есть, вот, и стыдно, но что делать? Вот так вот я попала в такую тяжелую ситуацию. Жетімі мен жесірін жылатпаған қалықтан осылайша көмек сұраған Любов бір бөлмелі үйде 9 жасар қызын жалғыз асырауда. Дүркіреп тұрған отбасының бар қуанышын осыдан 3 жыл бұрын сұма жал тартып алды. Отағасы ауыр операциядан кетіп, Анастасия Иванова бар жоғы 4 жасында жетім қалған. Нөмірі 65-ші мектептің үздік оқушысы көрінеді. Алайда киер киімі жазар дәптер болмағаннан сабақтан жиі қалуға мәжбүр екен. 65-я школа, второй класс, немножко помогли, одели спонсоры 65-й школы. Вот она оканчивает второй класс, а я уже о третьем классе думаю. Мне уже сил нету, не хватает. Очень тяжело. Тәулігіне үш бірдей жұмыс істеп үлгеретін жас ананың табар нәпақасы наннан ауыспайтын сыңайлы. Сондықтан болар өткен жылы Майғұдық ауданында тұратын әйелді үй алаңында жүріп жатқан құрылыс орнына еден жуу қызметіне шақырысымен келсет. Ал уәдені үйіп төккендер айына 25 мың теңге деп ауызбен айтып келісім шартқа да отырғызбапты. Аңқауана жалақысын 6 ай күтіп төзімі шегіне жеткен көрінеді. Енді әйел қайда барып шағымданса да әділдікке жете алмай әлек. 80 человек работало ни с кем. Вроде задолженность 72 миллиона здесь по рабочим. Говорят, все выплатили. Сам вот новый тут Валера работает. Он говорит, все им выплатили. Но где они задержались, в каких карманах, я не знаю. Я простой человек. Ал 9 жасар Настяның анасы болса, қайырымды жандардан баласына кейінгешек, мектеп құралдарымен болсын көмектесуін сұрайды. Бір ғана жалаққа қарап отырғандарға жәрдем берем деушілерге мына телефон арқылы қоңырау шалуларыңызға болады. Гүлназия Мейірханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аса жүргізушілерді қолдау қоғамы қарағандылықтарды құқық қорғау органдарының заңға қайшы істерін бейнетаспаға түсіріп алуға шақырады. Жол полицейлердің заңға қайшы әрекеттері 1 мамырдан бастап интернет беттерінен шығатын болды. Бұл шараны біреулер қолдап жатса, енді бірі бұны ерсі қылық деген баға беріп отыр. Тіпті республика көлемін қамтып отырған шараның алғашқы сәттерінен ұйым жетекшісінің ұялы телефоны белгісіз біреулердің қорқытып жазған хабарламалармен толды. Осы жүргізушілерді қолдау ұйымына шағымданған қарағандылықтардың саны күн санап артып барады. Бұл көрсеткішті азайту мақсатында ұйымдастырылып отырған байқаудың тақырыбы оңай. Қала тұрғындарына бар болғаны жол сақшыларының жұмыс барысын бейнетаспаға түсіріп, оны аталмыш ұйымға тапсыру керек. Сәуірдің бірінен бастап қолға алынған шараға кез келген бейнероликтер қабылданады. Байқаудың алғашқы күнінен-ақ қаламыздағы жол полициясы қызметкерлерінің жұмысына көңілдері толмаған бірқатар тұрғындар хабарласқан. И начали поступать первые, в общем-то, отзывы. К нам обратилась ну, одна из мебельных салонов, который тоже предложил поучаствовать, то есть спонсировать ну, какие-то призы. Ну, замечательно, говорю. Вот. У нас-то, в общем-то, денег особо нету, финансов нету у общественного объединения. Да? Поэтому для меня особо... Я тоже не заморачивался по поводу, какие призы будут. Понятно, что первое место это видеорегистратор. Руслан Лазутаның жеке телефонына хабарласып, қоқан-лоққа көрсеткендер де болды. Жүргізушілерді қолдау ұйымының басшысы да үйреніп қалған. Ұйымдастырушылардың айтуынша барлық жиналған мәліметтер 1 мамыр күні интернет беттерінен орын алады екен. Тіпті бұл бастаманы қолға алған қоғамдық ұйым жетекшісі Руслан Лазута бейнероликтерді жібергісі келетіндерді тағатсыздана күтетіндігін жеткізді.
Ну, я, естественно, когда перешел, спрашиваю, что там за материал, потому что я сам даже не знаю, что за материал. Ну, сообщают, то есть они абсолютно разнообразны, то есть от диалогов с инспекторами ГАИ, заканчивая там ДТП какие-то забавные случаи. Ну, я говорю, я сам уже с нетерпением жду, когда, в общем-то, они будут опубликованы. Ешкімнің жәбірлеуі менің алға қойған мақсаттарыма кедергі бола алмаса анық, дейді үйім жетекшісі Руслан Лазута. Осындай шараның барынан хабардар жол полициясы қызметкерлері заңсыз іс-әрекеттерге барудан алшақ болмақ. Ал байқау жеңімпаздарына арнай сыйлық беруге жекелеген кәсіпорындар да ұсыныс жасаған. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, көгілдір экраннан алыстамаңыздар, алда шағын жарнамалық үзіліс. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Бүгін айтулы Қозы-көрпеш пен Баян Сұлу ғашықтар күні. Махаббатқа тұнған жүректер лүпіл қағып, осы бір аяулы мерекені асыға күтетіні анық. Жылына бір рет келетін мерейлі күнді қарағандылықтар қалай тойлатуда. Біздің түсірілім топтың осы тұрғыда үзіндісін тамашалаңыздар. Ғашықтарға шуақ сыйлайтын мерейлі мерекеге арқау болған Қозы мен Баянның тағдыры, махаббаты. Соңғы 10 жылда елімізде бейресми аталып келген мерекеге қарағандылықтар да жатсынбай қарсы алды. Мысалы, бүгін кешкі сағат 6-да шаһарымыздың мәдениет сарайында үлкен концерттік бағдарлама ұйымдастырылса, жастарымыз білім ордаларында өзара атап өтуде. 14 ақпан Валентин күні мен санасы уланған жұртшылыққа бұл да бір қазақилық әкелетіні сөзсіз. Сезімнің төрінде отбасылық өмірге қадам басушы жастар Қозы мен Баянның махаббаты үлгі алып, барынша бойына жауапкершілік артуларына көмегін тигізеді, дейді өнер майталмандары. Қазір біз махаббатымыздың өзін бір ойыншық қайландырып қойғанбыз да, қазір нағыз шынайы махаббат деген жоқ. Егер осындай іс-шараларды біз қойып, жасап, әрбір қазақ жасының ішіне махаббаттың не екенін, адамның қасиеттерін бағалай білу, махаббатын, ішкі жан дүниесін бағалай білетін сәттерді осы сахнадан, үлкен сахнадан біз айтып, көрсетіп, кішкене болса да дұрыс бағыт бағдарлама беріп тұрсақ. Ал біздің түсірілім тобымыз махаббат пен адалдықты дәріптейтін күнді біздің қарағандылықтардың қаншасы тойлайтынын байқап көрді. Бірі білсе, екіншісі әуле Валентинмен шатыстырумен болды. День Святого Валентина вообще отмечают уже давно. Да. И этот праздник сегодняшний, Козы-көрпеш Баян Сұлу, он как бы только вот недавно. Он как еще как бы не вошел. Не вошел, да. Еще люди как бы не привыкли отмечать. Его в основном все отмечают 14 февраля. Это сегодня какой праздник? Козы-көрпеш Баян Сұлу. Вы знаете сегодня какой праздник? Да. Махаббат күні. Бүгін қандай мереке білесіздер ме? Жоқ. Жоқ. Білмейсіз ба? Білмейміз. Қозы-көрпеш Баян Сұлу деген мереке бұл.
14 емес болды. Ол День Святого Валентина. Жо, 14 анша апрель сәуір. 15-ші. Можно пару вопросов задать? Знаете сегодня какой праздник? Закупишь баян сол? Казахский праздник Дня влюбленных. Казахской интерпретации. Жастардың төл мерекесінде ғашық жандарға бәрі жарасады. Адалдықты ту еткендер үшін әрине сезім бір күндік емес, жылдан жылға ұлғайып, сенімге ұласуы тиіс. Десе де қазақтың ғашықтарын дәріптеу Еуропадан арылуға үлкен үлесін қосуы сөзсіз. Ендеше 15 сәуір махаббат күні құтты болсын. Гүлназия Мейірханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімдігінде облыстық мәслихаттың кезектен тыс 24-ші сессиясы болып өтті. Алқалы жиында депутаттарды сайлау жөніндегі округтік сайлау комиссияларының жаңа құрамы анықталды. Сонымен қатар 2014-2016 жылдарға арналған облыстық бюджеттің шешіміне өзгерістер енгізу, аймағымыздағы автомобиль қатынастарының тізбесін айқындау, қаламыздағы қауіпті аурумен ауырған балаға қазынадан қаржы бөлгізу, елді мекендердің шекараларын белгілеу сияқты мәселелер қарастырылды. Сессия облыстық мәслихаттың депутаты Серғазы Әдекенттің жетекшілігімен өткізілді. Жиын барысында сайлау комиссияларының құрамы жасырын түрде сайланды. Онда еліміздегі 8 партия филиалдарынан 8 кандидат түсіп, соңында тек жетеуінен бір-бір адамнан мүшелікке өтті. Олардың өкілеттік мерзімі 5 жылға созылмақ. Сонымен қатар 2014-2016 жылдарға арналған бюджеттің жобасы қарастырылды. Бұл мерзімде республикалық қазынадан 13,5 миллиард, облыстық бюджеттен 3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінбек. Кіріс 175116 миллион теңге, шығыс 175100 миллион теңге. Таза бюджетті несилеу 672,3 миллион теңге. Бюджет тапшылығы минус 1922,9 миллион теңге. Бюджет тапшылығын қаржыландыру 1922,9 миллион теңгені құрайды. Облыстық мәслихат депутаттары мен атқарушы биліктің қызметкерлері қатысқан жиында қаралған келесі мәселе жол қатынастары. Аймақта қоғамдық көліктер жүретін 173 бағыт бар. Қаражал қаласының әкімдігі облыстық жол қатынастарының тізбегіне олардың да бағыттарын енгізуді сұраған. Келіп түскен ұсыныстардың ішінде тағы бір өзекті мәселе Бейбіт Бекназаровтың сирек кездесетін гомоцистинурия дертіне шалдығуы. Елімізде бұл ауру емделмейтіндіктен облыстық денсаулық басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев баланы шетелге жіберіп, еміне бюджеттен қаржы бөлу қажеттігін атап өтті. Құрметті депутаттар, сіздерден осы баланы емдетуге 2,134,000 теңге бөлуді қолдауларыңызды сұраймын. Халық қалаулыларының тағы бір назарын аударған түйінді түйткіл Бұқар Жау ауылына қарасты Көкпекті мен жаңа ауыл кенттерін Қарағанды қаласының Октябрь ауданының қарамағына беру керектігі талқыланды. Себебі Көкпекті ауылында Сарыарқа арнайы экономикалық ауданы орналасқандықтан кәсіпкерлер құжаттарын реттеу үшін Бұқар Жау ауданына сабылу қажет. Ал әкімшілік қалада болса, инвестиция тартуға жол ашылмақ. Жаңа ауыл елді мекені Қарағанды қаласының аумағына кірсе, инфрақұрылым да арта түспек дейді депутаттар. Құжаттарды оформлять етіп жатқанда ол Бұқар Жырауға бару керек. Содан кейін ол инвесторлар түсінбейді олар. Біз Қарағандыға келдік, біз мына Қарағанды ортасында болуымыз керек, құжаттардың бәрі сіздерден алуымыз керек деп. Соған байланысты мына Бұқар Жырау және жаңа ауыл деп көп жерлер беріліп жатыр. Одан ешқандай халық зиян шекпейді, тек қана пайда болмаса. Сессияда ұсынылған жаулардың барлығы депутаттардың қолдауына ие болды. Аталмыш мәселелер мен сала мамандары айналысып, алдағы уақытта жүзеге асырылмақ. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қаламыздағы каскад алаңында скейтборд пен сырғанау мерзімі ашылды. Жастарымызға арнайы орындар қарастырылмаса да жыл сайын осы жерге жиналу үрдіс болып қалыптасқан. Биыл да жиналған қауымда шек болмады. Скейтборд табандылық пен шеберлікті қажет ететін спорт түрі. Қиын қозғалыстар мен қимыл жасауда аса ұқыптылыққа да баса назар аударған жөн. Каскад алаңына жиналғандардың бірі 25 жастағы Иван Рясков скейтбордпен 2 жыл бойы айналысуда. Бұл спортқа өзінің қызығушылығы алға жетелегенін жасырмаған ол достарымен келетін бұл алаңда қауіпті жарақаттар алудан да сескенбеді. Любой экстремальный вид спорта он не безопасен. Біз демалыс кездерінде достарымызбен жиналып осы алаңға жиналамыз. Скейтборд өзіме қатты ұнайды. Тіпті бір жерімді сындырып алам деген қорқынышта оған деген қызығушылықты жоя алмайды. Бір-біріне әртүрлі қимылдарды көрсетуге тырысатын жастардың бұл қылықтарын көргенде өздерінің қауіпсіздіктерін ойламайтындықтары байқалып тұрды. Сатыда тұрып ауада секірумен айналу кімге болмасын оңай тимесі анық. Бір қызығы скейтбордтағылар осындай әрекеттерден өздеріне ләззат алатындығына таң қаласың.
Қарағандылықтарға каскат алаңда мұндай ойын түрлерімен айналысуға рұқсат етілмеген. Алайда олардың басқа басар таулары табылмай тұр. Ну, у нас нету приспособленного для этого места. Как бы обращались уже в Акимат, они говорят, ну будет, будет, но так и нету. Ну и приходится тут кататься, тут есть ступеньки, вылеты всякие. Ну отсюда тоже гоняют иногда, мол, не ломайте. Көктем мезгілі келген сайын скейтборшылар каскат алаңына телмеруден таңар емес. Өмірлеріне қауіпті болса да өздерінің сүйіктісімен айналысуға олар арнайы жер бөлуді қалайды. Мақсат Бесенаев, Хабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер шаһарында өрт сөндірушілер арасында шағын футболдан 9-шы ашық біріншілік өткізілуде. Аймағымыздың түкпір-түкпірінен жиналған 26 команда өзара күш сынасып, жүлделерді сарапқа салмақ. Жеңіске жеткендер арнайы сыйлықтармен марапатталып, оларға салтанатты түрде кубоктар табысталды. Бұл турнир жұмыс уақытында қаза тапқан өрт сөндірушілерді еске алуға арналған. Соңғы жылдар ішінде 10 өрт сөндіруші қаза тапқан көрінеді. Олардың есімін өшірмей, жыл сайын мини-футболдан облыстық біріншілік ұйымдастырылады екен. Доданың ашылу салтанатына қызмет барысында қаза болғандардың туған туыстары, жұбайлары қатысты. Батыр азаматтарды еске алғандарға жиналғандар жарыстың өткізілгеніне алғыстарын білдіріп жатты. Бүгін Қарағанды облысының өрт сөндіру мекемесінде қаза тапқан өрт сөндірушілерді еске алу күні өтіп жатыр. Ол еске алу күнімен біз бүгін футзал бойынша жарыстар өткізіп жатырмыз. Жарысқа 26 команда қатысып жатыр. Биылғы жарыс үміткерлерінің арасында Ағадыр кентінен келген команда да бар. Олар жеңіске жетеміз деген нық сеніммен келген. Құрама капитаны Мұрат Тияқып бағын осымен үшінші рет сынап отыр. Ағадыр 21-ші өрт сөндіру бөлімінен келдік. Жылда осындай қайтыс болған, марқұм болған әріптестеріміздің ерлігі үшін осындай мини-футболды жарыс болып тұрады. Биыл үшінші рет қатысып тұрмыз. Жеңеміз деген ойдамыз. Әріптестеріміздің сәттілік бәріне. Келесі жылы өрт сөндірушілер арасындағы шағын футболдың 10 жылдығы өткізілмек. Қасатын командалардың да санын арттыруды көздеп отыр. Осындай-ақ жеңімпаздарға берілетін сыйлықтардың да көлемі ұлғаймақ. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жастар спорт кешенінде күзет полициясы қызметкерлері арасында волейболдан республикалық турнир өткізілді. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған спортшылар өзара бақ сынасып, басты жүлде кубок үшін таласқа түсті. Жерлестеріміз жарыс жеңімпаздары атанып, облыс абыройын асқақтатты. Толығырақ тілшіміздің бейнематериалында. Бұл жарысқа еліміздің барлық өңірлерінен жиналған 100-ге жуық күзет полициясының қызметкерлері қатысты. Олар 2 күн бойы бір-бірімен күш сынасып, жүлделі орындар үшін таласты. Бүгін дүбірлі дода жеңімпаздарын марапаттау шарасы өткізіліп, облыс әкімінің орынбасары Ғалым Әшімов жүлдегерлерге арнайы сыйлықтар мен кубоктарды табыстады. Сіздер үлкен бір шара бітіріп, үлкен бір спартакиадаларыңызды бітіріп, бәріңіз бақтарыңыз болсын, Қазақстан түкпір-түкпірінен осы қызметкерлер бәріңіз бірігіп жақсы спорт ұйымдастырып жатсыздар. Сондықтан мен сіздерге шын жүректен қуанышымды білдіргім келеді. Жергілікті команда өкілдері доданың жеңімпазы атанып, чемпиондық атаққа қол жеткізді. Керекуден келген қонақтар күміс жүлдені қанжығаларына байласа, алматылықтар үшінші орынға орналасты. Бүгінгі жарысымен тартысты және жеңілді өтті. Бұл жарыста өнер көрсеткен мықты командалар көп болды. Және де бұл ойынның ең мәртебесі спорттық деңгейді көтеру, Қазақстан Республикасының президентінің жолдауын жүзеге асыру, денсаулық кепілі. Бұл ойында жеңісті мықты жеңеттеп жеңген осы өзіміздің Қарағанды құра командасы жеңді. Бұл ойында Алматы, Павлодар, және де Жезған қалалары және өзіміздің осы орталықты маңайлаған командалар жақсы ойын көрсетті. Күзет полициясы қызметкерлері арасындағы ендігі жарыс қол жекпе-жек сайысынан өтпек. Қарағанды облысының командасы осы турнирде де бірінші орын аламыз деп сендіріп отыр. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Амандықтар жүзіскенше.